Іс-әрекетімізге қонақ келіп отыр. Татьяна Геннадьевна келді біздің іс-әрекетімізге. Қане, балалар, сәлем берейік. Сәлеметсіз бе, Татьяна Геннадьевна! Сәлеметсіздер ме, балалар? Балалар, мен сендерге бүгін жұмбақ жасырайын деп едім. Мұқият тыңдаңдар. Бүк түсті, шүк түсті, алшы тұрды, тәйке тұрды. Бұл не екен, балалар? Бұл асық. Дұрыс, керемет, жарайсыңдар, иә. Бұл асық. Балалар, асық, қазақ халқы асықпен кішкентай бала кездерінен ойнап өскен екен. Ал асық қайдан пайда болады екен? Төрт түлік малдан пайда болады екен. Балалар, қане, жануарлардың атауын атап өтейік. Бұл не екен? Бұл түйе. Керемет. Ал бұл не екен? Бұл сиыр. Сиыр. Қане, бірге, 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 бәріміз бірге. Ал бұл? Бұл жылқы. Жылқы, дұрыс, жарайсыңдар, балалар. Ал бұл? Бұл қой. Дұрыс, мінекей, Аня бірінші айтып жатыр. Керемет, жарайсыңдар, балалар. Енді мен сендерге бүгін ұлттық ойынымыз, міне, «Хан Талапай» деп жазылған ойынды сендермен бірге ойнатайын деп едім, балалар, сендерді. Сендер «Хан Талапай» ойынын ойнауға дайынсыңдар ма? Иә. Иә. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше ойынды бастаймыз. Все, балалар, ойынды бастаймыз. Талапай ау, талапай, хан Талапай. Бір, екі, үш, ойын басталды. Асықтар ортаға тасталды. Жарайсыңдар, балалар. Қане, барлықтарыңа жетті ме? Балалар, хан асық кімге түсті? Кімге хан асық түсті? Қане, Аня. Бұл хан асық екен. Ендеше ойынды, балалар, Аня бастайды. Балалар, асықтар туралы мақал мәтелдер өте көп. Кім біледі мақал мәтелді? Қане, Амин, айта қойшы. Асық қазына. Қандай қазына? Алтын. Қазына. Керемет, жарайсың. Асық алтын қазына. Жарайсыңдар, балалар. Ал Артур, айта ғой мақал мәтеліңді. Асық. Асық алтын қазына. Жарайсың, Артур. Мінекей, асықтарды жолға тереміз. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, «Хан Талапай» ойынында сендер өздерің шапшаңдықтарыңды, тапқырлықтарыңды, мергендіктеріңді көрсетесіңдер, иә. Міне, хан асығымыз Аняның қолында екен. Демек, Аня өзінің асықтарға қарап, хан асықпен асықтарды атып, өзіне асық жинауы керек. Кім көбірек асық жинаса, балалар, сол жеңімпаз атанады екен. Көздеп атасың. Қане, бір, екі, үш, лақтыр! Керемет, жарайсың. Асықтарыңды теріп ал. Амина, давай, Амина, лақтыр. Қане, Коля неше атық ұтып асық ұтып алады екен? Қане, Коля, лақтыр, лақтыра ғой. Бір, екі, үш, лақтыр! Керемет, жарайсың. Ата ғой. Керемет, жарайсың. Теріп ал асықтарын. Оң жаққа, оң жаққа лақтыр. Қане, оң жаққа көздеп ат, лақтыр! Керемет. Алан, сенде неше асық екен? Санай ғой. Бір. Біреу екен, жақсы. Балалар, ұтқан асықтарымызды санап өтеміз. Сенде неше асық? Сана. Бір. Амина, біреу. Ал санай ғой. Бір. Бір, екі, үш. Ал Витя, сенде нешеу екен? Бір. Бір асық екен, жақсы. Артур, сенде? Балалар, қане, көмектесейік. Бір, екі, үш, бірге, бірге, төрт, бес асық. Артур, жарайсың. Ал Таяда нешеу екен? Бір, екі, үш. Жарайсың, Тая. Қане, Маша? Бір, Қаттырақ. екі, үш. Керемет. Коля? Бір, екі, үш. Үш.